Күллі қазаққа құт болған ол көшпендінің жүрегі текті елдің еркелей аққан Арал теңізі кезінде асып тасып, шалқып шарпып, ағыл тегіл балықтары туғаған, жағасында қамыстары шулаған, арғы бергі кемелері зулаған, балықшылар өмірінен сыр шертетін Орта Азия және Қазақстандағы алғашқы және жалғыз балықшылар музейіне қош келдіңіздер. Арал теңізі қай кезеңде де болжамға келмейтін қозғалыстағы теңіз, ол бірде тартылып, бірде өз арнасына қайта толып, Сырдария мен Әмудария өзені арқылы толығып отырған. 12 ғасырда судың тартылған сондай теңіз табанына сексеуілдер өсе бастап, сол кезеңде түркілер Арал асар және кердері қалашығын сала бастаған. Арал теңізінің ерекшелігін тілге тиек етер болсақ, орыс географы Лев Берг бұл теңізді кері ағыстағы теңіз деп атаған. Яғни солтүстік жарты шарда барлық денелер жердің айналу бағытымен оңға қарай қозғалса, ал бұл оған бағынбай солға қарай ағатын болған. Теңіз біткеннің барлығы тұмансыз болмайтыны белгілі, ал мұнда ол атауымен жоқ делінген. Теңіз тереңдеген сайын оттегі көбейетін болса, ал мұнда азаят деген. Және теңіздің тереңдігін өлшеп, енділігін анықтай отырып, Барсакелмеш және Возрождение аралдарын ашып, 1850 жылы аралдың картасы өмірге келген. Остров Возрождениеге бара жатырмыз. Ол жерде Совет үкіметі кезінде құпиялы биологиялық қару дайындайтын база болған, институт болған деген мағлұматтар бар. Және ол жерге Қонаевтың өзіне және Өзбекстанның бірінші секретарының өзіне кіру үшін рұқсат берілмеген деген мағлұматтар бар. Арал теңізі ғалымдардың зерттеуі бойынша 3 рет тартылып, 3 рет қайта орнына келген, яғни алдыңғы тартылғанда ол табиғи құбылыс. Мына жерге келсең, өмір басқаша, қорқынышты, әсіліне қорқынышты. Мен бағанада айттым, мен мына жерге мүмкін келмеуім бе керек пе? Мен білем мұның масштабын қаншалықты екенін, бірақ осы жерге келіп, бұның соншамашылықты қорқынышты екенін көруге болады. Сұмдық енді. Сөзбен айтқызып жеткізу қиын. Бұл жерде тек қана жұмыс, тоқтамай жұмыс жасай беру керек. Ана жерде байқасаңыздар, құм көшкіні болып жатыр бері қарай. Былай қарай мираждар, сағым, ешнәрсе жоқ айналада. Ал 1930 жылдары Орта Азия жерінде су каналдарының ірі ауқымды құрылысы жүріп, сол кезеңде мақта және күріш өсіру алқаптарына судың көп бөліну салдарынан теңіз баяу тартыла бастады. Бірден мен халыққа жаңағы сендер осындай күріштен бас тартыңдар деп айта алмаймын, оны жауапкершілікте ала алмаймын. Дегенмен қазіргі басқа жолдарын қарастыру керек. Басқа жолдарын қарастырып, инновациялық жолдары, басқа технологияларды қолдануға соған шақырам. Бізге қазір үкіметтің, бизнестің, ғылымның және де қаржылық институттардың бірігуі керек. Барлық жобалар осы жерге атсалысу керек. Өйткені аралдың проблемасы дәл қазір шешілмесе, бізде бұдан да үлкен қасіреттер күтіп тұр. 5 вин жобасын барлық тараптар отатын жобаға ынтымақтасуға шақырам. Және жоғарыда отырған басшылар бұған ықпал етпесе, бұл нәрсе жүзеге аспайтыны белгілі. Президенттің өзі 2006 жылға дейін біз жасыл экономикаға толықтай өтеміз деген үкім шығарды, бірақ дәл қазір біз көріп отырмыз жасыл экономика өту үшін ғылым мен қаржылық институттар, одан кейін үкімет ынтымақтастығы болу керек. Ол болмаса біз сол бұрынғы нәрседе ешнәрсеге қол жеткізбей, осы жерде әрқайсымыз бір төбе болып, болмашы нәрселермен ешқайсымыз жетістікке жете алмаймыз. Осы кезде бірігу керекпіз, бірігіп жұмыс жасауымыз керек. Мынау страшно. 1989 жылы оңтүстік үлкен арал және солтүстік кіші арал болып екіге бөлініп, кіші аралды сақтап қалу барысында ғасыр жобасына баланған Саратүш жобасы, яғни Көкарал бөгеті өмірге келді.
2 3 шығат. Рульді дұрыста. Атылмай. Темір қайда? Ой, молодец, все. Кет. Тұра тұрыңыз. Қинамады, демейді, тас. Тұра тұрыңыз аға. Жүре беріңіз. Сеніздің қалғаны енді. Сіздің қалғаны. Молодец. Кеттік. Ронда қала. Келген кезде қорқыныш болады екен да, андай проекттің масштабы туралы страшно болады екен. Жоқ қойған төбе. Қорқынышты ғой. Келмеу керек дейміз. Көрмеу керек еді да, сәл батылырақ болатын. Көрген сәл үрей береді екен. Ақтауға кетіп бара жатқан ма? Кеменің қалған құтқан, аралдан қалған құтқан тез іздеп жүрміз ғой. Судың орындамыз ба? Әлі? Ана остров биікте тұрған ғой, остров Возрождение деген, е? О, табылған сияқты. Екеуін таптық, е. Анау, кажется, сондай корабльге ұқсайды. Ана біреу тұр, бірақ алыстау екен. Осы видеоны таратып, тарихты түсіндірейік. Әлі қазіргі жастар білмейді ғой бұл жерде. Кәдімгі теңіз болғанын. Табылды ана. Екеуі тұр ғой мына жерде. Ой, бұл екеуі. Жоқ, ана жиекте үшеуі бар. Таптық. Өтелмейді, оны тек дрон. Рахмет. Бекерден бекерге таңғы 4-тен бері жүрген жоқ екенбіз ғой, е? Алға жүріп, до конца келіп қойсыңыз. Қалған, е? Кеттік жігіттер. Құдайға шүкір күніміз бекерге кеткен жоқ. Өліп шаршап тұрсақ та, бірақ ақыры мына жерді таптық. Остров Возрождениедан қалған ғимараттардан ешнәрсе қалмаған. Бірнеше кеме ғана қалған. Баржалар, кемелер, кеме болғанда да соның қалдықтары ғой, мынаның бәрін турап тастаған. Вау! Мәссаған. Осыны іздедік қой біз.
Лепберг кемесі 150 ваттың күшін беретін дизельді басқартқыштағы қалқымалы негізде жасалынған кеме. Аралдың СССР ғылым академиясының Арал ғылыми балық шаруашылығы станциясы болып эксплуатацияланған. Мұнымен алғаш рет арал бекіре балықтары ауланған делінген. Возрождение аралына жеттік. Таңғы сағат 4-те шығып едік. Теңіздің табанын көреміз, елді мекендерді көреміз. Теңізді жоғалтып отырмыз. Онымен қоса сіз бір жерді ғана айтып отырсыз. 100 кеме. 1-2 жыл бұрын келген күннің өзінде осы жерде 13 полноценный үлкен кеме тұрған еді дейсіз. Титаник кемесі да. Бір-ақ кеме суға кетті. Қазір олар оған арнап тек қана бір кино шығару үшін, те білеміз, бюджет қандай. Кино шығару үшін да. Оны зерттеуге судың астына түсіп жатқан кезде біз неге осы жерге келмей жатырмыз? Біз теңізді жоғалттық қой, Титаник түгіл да. Титаниктегі бір-ақ кеме ғой мысалы. Ал Құрманғазы кемесі 126 метр ұзындығы, Орск Астрахандағы Киров заводынан жасалынған кеме. Өкінішке орай осы соңғы жылда кесіп атыр, алып атыр. Біздің жазбаған жеріміз жоқ. Ең бірінші әдемі қалған кемелерді уже кесіп алып кетіпті. Енді осы қалғанына біз бәріміз де осы атсалысымыз керек. Қалай болғанда да бұл біздің тарихымыз. Қазақтарға қарасам, олар сондай көркем көрінеді деп қазақ даласымен тамсанып, қазақтардың кең пейіліне таңданған Украин кобзары суретшісі Тарас Григорьевич Шевченко. Кеше музейге барған кезде бізде опять же не қалыптасқанда қазақтың қолына ешнәрсе келмейді. Қазақ деген ол түйесіне мініп алып, анда барады, мында барады, қымызын ішеді, жаңағы ұйықтайды. Бұл қолынан боқ келмейді. Ана қарасаңыз кешегі музейдегі қазақ жігіттерінің Қазақ балық шаруашылығын өркендетуге атсалысқан ірі тұлғалар, су шаруашылығы комитетінің төрағалары, наркомдар және ауданымыздан шыққан социалистік еңбек ерлері, теңізде маржан сүзген еңбек озаттарының өмір деректері және марапаттары. Енді Россияда сол кездердегі аштықта сояққа Ленин хат жазады, көмек сұрап осы аралдан. Солынан 14 вагон балық жібереді осы аралдан қалқа. Сояққа. Сол енді тарихта бар ғой сол кезде. Сонан шығар, сол арал деп бәрі балығымен таниды ғой. Термеде де бар жыраулар айтады ғой. Көсемнің қаты келген жер деп. Арал сол кезде ашаршылықта көп адамның өмірін алып қалған деп тұрсыз. Өмірін алып қалған, өмірін алып қалған. Ана каюталарға кірсеңіз, кәдімгі штурвалдар. И мынау капитанның каютасы. Мына жерде тұрып қараған ғой. Аралдың теңізін толқынымен жауын шашын төніп тұрған кезде, бір шторм болған кезде айдайтын болса керек. Ана сезімді айтсам да, қазір қараңыз, астына түскен, демалған, төбеге шығған, анау не горизонтқа қараған, не болып жатқан, толқындар. Синер кемесінің макеті, бұндай кеменің бізде Арал жерінде 9 түрі болған. Яғни бұның ішінде консерві цехы болған шағын ғана теңіз басында балықты аулап, өңдеп, аршып, тазалап, оны жағалаудағы портқа жеткізу үшін әуелі теңіз басында осындай кемелердің 9 түрі болып, әлемнің бірнеше мемлекетіне Арал консервісінің дәмін татқан яғни. Капитан да болған. Осының бәрін қазақ жігіттер басқарған ғой? Әйел адам болған капитан, балықшы болған, талай жұмыстарды атқарған. Келесі экспозициямыз бұл кеме капитанының салтанатты формасы, фуражкасы, капитан сынсылышы және транспортирі және штурвал. Наконец-то. Қанша жүрдік қой. Омск газмяс болдық қой. Кемдағы Ринда, бұл жай ғана сізбен біз ойлағандай сигнал емес. Бұл ұшақтағы қара жәшіктің қызметін атқарған. Кеме шығар айлаққа бұған арнайы құжат дайындалып, қайда бағытталды, капитаны кім, ішінде қанша жолаушы бар, қандай жүк тиелді. Егер кеме апатқа ұшыраған жағдайда әуелі осы Ринда ізделінген. Және бұл әр кеменің өзіндік сигналы болады. Егер олжалы келе жатса басқа әуенде, қайғылы жағдайда басқаша әуен ойнайды. Катер дейді ғой бұны, қазіргі тілмен айтқанда. Кішкентай, 2 қабатты кажется. Келесі таныстыратыным
Каюта кеме капитанының демалатын және ғылыми зерттеу жұмысы кезінде пайдаланған бөлмесі. Бір хозяйственный бөлмелер сияқты төбеде палуба болған. Астының бәрі 2 этаж ба, астында 2 этаж бар ғой кәдімгідей. Қазір түсеміз, кеттік. Балықшының ау құралдары қабадан деп аталады. Ұзындығы 4 метрді құрайтын, өзен көлдің арасына сала отырып, балық аулайтын құрал және сүймен мұзды оюға арналған балық елегі, үлкен балықтарды ұстау үшін арналған елек. Мына Құланды совхоз деген 64 жылы арнайы племенной совхоз болып құрылған. Қызылорда облысы Арал ауданы Құланды елді мекенінде тұрсын. Қанша километр Арал орталығы? 300 ватт, 300 үсті ме сондай. Бұл жақта пойыз жол жоқ, а? Пойыз жол жоқ. Вокзал. Жоқ, ондайлар жоқ қой. Светофор. Светофор ондайлар жоқ. Пешеход. Жоқ, ондайлар жоқ. Бұл жақта неге көшіп кетпейсіңдер дейсің? Бұл жақта отырықшы жер, баяғы ата-бабадан қалған. Малмен айналысады, мал шаруашылығымен. Сосын жаңағы менарда мектебіміз бар, әкімшілігіміз бар, сода жұмыс істейді. Отырықшы жер болып қалған. Қимайды елді. Қанша классқа дейін мектеп бұл жерде? 9 бітіріп кетеді көбісі ше. 11 оқымай ма? Қызылмен бітіргендер бар биыл. Приземление жасау керек дейді. Сонда приземление деген не десе, ол адам мына қолмен бір нәрсе істеу керек дейді. Сол кезде ол қолмен бір нәрсе істеген адам анау көп өпсесін ба, сиыр сауасың ба, жер қазасын ба, барып малыңды қуып келесің ба. Сен психология түрінде сен приземляция етіп жатсың да, сен психологически нормаға түседі екенсің да. Мына жерде ешкімге аффирмация, мотивация керек емес қой мына ауылда. Районға бізде де орамал күшік байларға бізге айтқан қандай қолбақ емсіз ұзыннан. Бауырсақтарыңыз өте дәмді болып, қолдарыңыз дерт көрмесін. Небір өзіміздің осы жергілікті жаңағы жолда да көрдіңдер ғой, түйе, жылқы, соның бәрін өсіріп, осы еліне өзі шынайы өздерінің қызметтерін жасаған ғой. Капитанның палубасы басқаратын жер. Сол жаққа өтейік қазір. Кеме залының 2-ші қабатында балықшылар өмірінен сыр шертетін тарихи суреттер және Арал тақырыбында арналған бояқтар. Мынау ішінен шығатын жер, бірақ бұл жабық екен. Кетті. Оқты мынақты бауырсақ пісіріп жатыр екен. Екінші этажға шығатын жердің бәрі күйреп кетті. Мына жерде бір каюталар. Астан түсіп. Мырза келді. Құрманәлі шаңырағы. Жеті атасын жазып қойған ғой, Иә, жеті атасы. Шынайы өздерінің қызметтерін жасаған ғой. Әрине теңізбен келген, қарап отырсаң, бір қайықтың ұзындығы 72 метр. Жаңа қайық айдап дегендей, қайықта осындай қызметкер атқарған өзіміздің жергілікті. Қолынан келеді дейсіз ғой? Келеді, иә. Осы балықшы болып, осындай қайықтар жерде қалғанда талай өкініштер, талай жас, талай өмір кетті ғой деп айтуға болады. Қысқаша айтқанда, теңіз бізді қиын қыстау заманда көбімізге өмірімізді ұзартуға көмектесті, ал біз теңізді осы жағдайға жеткіздік. Осындай жеткіздік жағдайға. Енді біз Совет кеңес үкіметінің кезінде 200 мыңнан астам тонна балық ауласақ, 200 мың тонна деген енді өздерің есептей беріңдер, ол ресми түрде берілген жаңағы осындай көрсеткіш. Қанша адам өзі жаңа сен айтқандай қармақпен де, қармақсыз да аулап өзінің күнін көрген қанша адам бар. Сол шығырды осы ауды тартқан, пайдаланған түйені. Ол шығыр қыс мезгілінде балық аулайтын жылымды түйеге жылқы арқылы тартатын құрал болған. Бірінші мына жаңа шығыр деп айтады.
Арал өңірі түйеге бай, сондықтан түйені пайдаланған сол балық аулауға. Теңіздегі тонналаған, 50 тонналаған, 20-30 тонналаған балықты өзіне қарай тарту мақсатында пайдаланған құрал түрі. Мынаны ұрлаған адамдар шікірейіп жүр ғой негізі. Блатной болып жүр ғой, дұрыс па? Ұрлаған жасырмайды. Бізде бүкіл жаңа тмд мемлекеттерінде түрменің понятиясы балдарға дейін сіңіп кеткен да. Совет үкіметі кезінде түрмелерде лагерлер көп болғандықтан қазақтың санасына сіңіп қалған нәрсе ғой, мысалы, оны білеміз да. Мысалы, кім атаман, сен атаман, мен атаман деп төбелеседі да. Хата дейді да, мысалы. Хата түрменің сөздері ғой, мысалы. Хата, одан кейін блатной, жаргон ғой енді, оның бәрі түрменің сөздері да. Біз қоғамда біздің балдарымыздың өз түрменің сөзін использовать етеді. Біз салыстыра келгенде, ол қайықтардың несі вообще ешқандай сәйкес келмейді. Оларда басқа қайық жүр, бұл басқа қайық. Жарайды, сендерде болған шығар, иә. Біз бірақ былай түсіндіреміз та, жарайды, сіздер баяғы Совет үкіметінің кезінде, но бір нәрсе бәрімізге бұл тарих қой. Осы тарихты ұстамай-ақ қояйықшы, тарих тұра берсін. Олардың құжаттары бар ма сонда осы? Жоқ, мен өзім ойлаймын, ол жалған құжат. Мен білетін, мен барса келместе директор болып жүргенде де маған келді бір құжаттарымен, сол бүкіл қорықтағы металл менікі дейді. Қалай сенің металлың болады? Ол деген қорық қой. Соған қарағанда мен берген қайықтардың несін алдында алып кеткен ғой, бәрін аттарын дізіп көріп едім, сәйкес келмейді. Оның қолында басқа қайықтың аты жүр, бұл басқа аты. Остров барса келмес, менің келгенімді білді деп. Кәдімгідей сондай сезімде болдым. Осы мен міндім, мен остров барса келмес, менің келгенімді біліп тұр деп. Кәдімгідей мен бір сондай сезімде болдым. И мен келген сайын амандасам да, кетіп бара жатқан сайын Аралдан кешірім сұраймын. Кешірші, біз осындай сені жағдайға жеткізгенімізге деп. Қазақ қоғамы, қазақ жастары ғылымға қайту керек. Ордаға жауды. Мына нөсерді қарасаңдаршы адамдар. Мына нөсерде бар ғой қазір 1 жылдық норманы. Бір-ақ күнде топ тастаймыз, Құдай қаласа. 1 жыл жауған жаңбырды, 1 жыл жауатын жаңбырды 1-ақ күн ішінде төк тастауға шанс бар. Күшсінай. Рахат. Жаңбыр жаумайды дегендер, жаңбыр жаумайды, мүмкін емес дегендер.